Өзгеде жаңалықтар, бүгін күн райының бұзылуына байланысты бірнеше бағыттағы жол жабылды. Мамандардың айтуынша, ауа-райының нашарлауы, бораннан жолдың көрінбеуі салдарынан көлік қозғалысына шектеу қойылды. Сондай-ақ, төтеншеліктер Жолда қалған Украина азаматын құтқарып алған. Толғырақ алдағы бейнематериалда. Табиғаттың тосын мінезіне байланысты 112 құтқару қызметі барлық байланыс операторларына дауылды ескертулер жолдауда. Құтқарушылар кешеден бері бірнеше бағыттағы республикалық маңызы бар жолдың жабылғанын айтады. Шығыс Қазақстан облысы және Ақмола облыстарына апаратын жолдарда көктайғақ, сондай-ақ Нұр-Сұлтан, Ерейментау, Шідерті бағыты бойынша жол жабылды. Тағы бірнеше тас жолға шектеу қойылды. И второе закрытие у нас по данным Павлодарского областного филиала. Қазавтожол Павлодар облысы бойынша филиалының ақпараты бойынша 19-шы ақпан күні таңғы сағат 9:30-дан бастап күн райының бұзылуына байланысты Ленин, Ертіс және Ресей Федерациясының шекарасына дейін автокөліктердің барлық түріне жүруге тыйым салынды. Российская Федерация. Павлодарлық құтқарушылар жүк көлігімен қар құрсауында қалған шетел азаматын ажалдан арашалап қалды. Ол Украинаның Черников қаласының Семейге бара жатқан. Ақмола ауданы аумағына жеткенде боран басталып, ДАВ көлігі оппы қарға батады. Сәлден кейін қозғалтқышы оталмай қалады. Ақ түтек басталысымен жолға шыққан апатты құтқару қызметі көлікті қардан шығарып жөндеп беруге көмектескен. Көлігім қардан көрінбей қалды. Сол сәтте көктем шыққанға дейін қаладау деген қорқынышты ой келді. Бірақ құтқарушылар келіп көмектесті. Тіпті Семейге апаратын негізгі магистральге дейін шығарып салды. Алғысым шексіз. Ал ауа райын болжаушылар суық күн райының сақталатынын айтады. По северу области отмечались. Облыстың солтүстігінде желдің ұйытқуы секундына 23-27 метр. Ауа температурасы түнде -23-ке дейін. Кейбір жерлерде 28 градусқа дейін төмендейді. Суық күн райы келесі аптаның соңына дейін жалғасуы мүмкін. Вот и с прохождением циклона, тыл циклона холодный. Ақпанның 23-іне дейін 30 градус аяз болады деп болжап отыр синоптиктер. Ал төтеншеліктер оқыс оқиғаларды болдырмау үшін дауылды ескерту туралы СМС хабарламаны ескеріп, алыс жолға шықпауға кеңес береді. Гауһар Мұса, Ертіс ақпарат.